Еділ мырза, енді мынау әр жыл сайын өткізілетін мынау ұлтты ұйыстыратын құрылтайдың өткізу орнын таңдаған кезде бір символикалық мағынасы болады. Дәл осы Қызылорда өңірінің таңдауы биылғы себебі неде деп ойлайсыз? Жалпы шынында да әр құрылтай біздің еліміздің өте тарихи маңызы бар өлкелерде өтті. Ұлытаудан бастап Атырауға дейін. Атырауда өздеріңіз білесіз, Алтын Орданың Астана сарайшығы орналасқан. Енді бүгін 5-ші құрылтай өзіміздің байырғы астанамыз Қызылорда өткелі отыр. 25-ші жылы өткен ғасырдың Орынбордан Қызылордаға Астана көшкен болатын. Бүкіл саяси элития, ұлттың зиялысы осында орналасып, біздің мемлекетіміздің бір саяси институттың қалыптасуы осы жерде басталды деп айтуға болады. Және тағы бір қызығы, сол 1925 жылы бүкіл Қазақстандық кеңестердің 5-ші съезі өтіп, біздің қырғыз АССР-ның атын Қазақ АССР деп аталды. Яғни өзіміздің халқымыздың санасындағы ұлттық болмысымыздың кәдімгі мағынасы мәнін көрсететін атауымыз осы Қызылордада берілген болатын. Сондықтан бұл жердегі өтіп жатқан құрылтай бұл өте тарихи құрылтай деп айтуға болады. Себебі астанамыздың көшкеніне 100 жыл, өзіміздің мемлекетіміздің атауының қайтарылуы. Ол тіпті 36 жылы одақтық республика болуға жол ашты. Біліп отырсыз ба? Сондықтан бұның өте тарихи да, мемлекеттікте, жалпы осы әділдіктің де орнауына үлкен себепші болған осы Қызылорда деп айтуға болады. Сондықтан осы өтетін құрылтай бұл жай құрылтай емес деп те біз есептеп отырмыз. Себебі президент үлкен мемлекеттік реформаны жариялады деп күтіп отырмыз. Сондықтан бұл тарихта Қызылорда құрылтай болып есте қалатын шығар деп ойлаймын.